Мәслихат депутаттары білім саласындағы мәселені талқылауға тайлы тұяғы қалмай жиналды. Білім беру ісі мемлекет басшысынан бастап қала әкімінің де назарына ілігіп отыр. Әсіресе сапаны арттыру мен оқу орындарының санын ұлғайтуға қатысты бірнеше тапсырмалар берілген болатын. Оларды орындау барысына қатысты бүгін қалалық білім басқармасының есебі тыңдалды. 2012 жылы 10 айдағы білім беру саласының бюджеті 37,5 миллиард теңгені құрады. Осы мерзімдегі бюджеттің орындалуы 99,5%. Соның ішінде жергілікті бюджет бойынша 35,4 немесе 99,9% құрады. Балаларды мектепке дейінгі тәрбиемен, оқытумен қамтамасыз ету мақсатында 520 орынға арналған 3 балабақша іске қосылды. Қазір Алматы қаласы бойынша 399 оқу орнында 285 мың оқушы білім алады. 597 білім беру ұйымдары жұмыс істейді. Шаһарымызда өткен жылмен салыстырғанда білім беру ұйымдары 20 бірлікке артқан. Соған орай қалалық және республикалық бюджеттен бөлінетін қаржы да көбеюде. Білім сапасын дамытуға 2011 жылы 37,5 миллиард теңге бөлінсе, биыл 45,4 миллиард теңге бөлінген. Яғни қаржы өткен жылмен салыстырғанда 17,6%-ға өсіп отыр. Кезекте тұрған бала санын азайту мақсатында жылдың аяғына дейін 4 жекеменшік балабақша ашу жоспарланған. Осыған орай балаларды балабақшамен қамту 49,8%-ға дейін артуда. Екінші мәселе балапан бағдарламасы бойынша бөлінген қаржының орындалуы. Себебі прокуратураның ұйғарымы бойынша мемлекеттік тапсырысты орналастыру тек жекеменшік балабақшаларда ғана жүзеге асырылады. 2012-2013 жылдары оқушылар саны 4167 адам өскен. Соған байланысты сыныптар саны 126-ға көбейіп отыр. Ал бүлдіршіндерді балабақшамен қамту үшін арнайы әзірленген қалалық бағдарлама бар. Қазір ол бойынша қызу жұмыс басталып кетті. Кәсіптік және техникалық білім беруге келсек, бірқатар колледждерде күрделі жөндеу жұмыстары жүргізген. Оған бөлінген қаржы 847 миллион теңгені құрап отыр. Ал оқушы тапшылығын шешу мақсатында Көкжиек, Алғабас, Ақбұлақ, Қарасу, Шаңырақ 5 ықшамауданында әрқайсысы 1200 орынды мектептер салынады. Номері 76 және 32 мектептер бұзылып, жаңадан бой көтермекші. Білім беру ұйымдарында балалар мен оқушылар өміріне ерекше ден қойылған. Осымен 7-ші жыл 1-ші сыныптан 4-ші сыныпқа дейін мектептерде тегін тамақ беру ұйымдастырылып келеді. Бұған үстіміздегі жылы мемлекет қазынасынан 3 миллиард 353 миллион теңге бөлінген. Үмбетәлі Меймеш, Әл-Фараби Гусенцов, Алматы телеарнасы.